Одан кейінгі мәселе мұсылмандағы хақсы وَيَسْتُرْ مَا يَنْكَشِفُوا لَهُ مِنْ عَوْرَاتِهِ Сол айыбы көрініп тұрған, әшкере болайын деп тұрған айыбын жасырып кету керек екен. Көрсе. Е? Ашылайын деп тұр бір жері. Бәрі көрінейін деп тұрған жерінен кеп, сен жауап кетесің. Білдірмей, кейін білмей қалады. Оны кім істеп атыр десе, көршілер істеп жүр дейді. Сондағы ойына көршіміз абырой төгілмесін. Көршіміздің әуреті ашылып қалмасын. Әурет деп айтқан жерде абыройын айтып жатыр. Яғни көршіміздің абыройы көрініп қалмасын. Адамдардың арасында сол абыройын Алла сақтай берсін. Деп сол көрші осы мәселемен айналысатын болса дейді, өз міндетін атқарған болып есептелінеді дейді. Өз міндетін. Бауырлар, қазір біздің заманымызда осы нәрсе кішкене жетпей тұрған секілді. Көршілеріміз кейде танымаймыз. Әсіресе мынау ғимараттағы, домдағы адамдар кішкене қиын болып тұр қазір қалалық жерлерде. Ауылдық жерде кішкене таниды ғой енді ағайын туыс бір-бірін. Сыртта біреу келсе де біліп отырады. Бірақ мына қалалық жерлерде осы көрші мәселесін көп айтып жүріңіздер. Міне бүгіннен бастап реті келсе сол домда тұратын, ғимаратта тұратын жігіттер етінен бастап көршімен танысыңыздар барып. Иә, жоғарында кім тұрады екен, астында кім тұрады, мынау кім, мынау кім барып жағдайын сұрап, танысып, қалдарыңыз қалай деп. Бірақ жаңағыдай көршінің бір ақысын ұмытып кетпеңдер, әңгімені жібермеңдер кіріп алып. Иә? Қысқа нұсқа, қысқа нұсқа, қысқа нұсқа жағдайын сұрап, көріп қалған жер, ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай аға, көрінбей қалдыңыз ғой, бәрі дұрыс па, бізде не қызмет? Ой, інісі бардың тынысы бар деп айтқан аға уайымдамаңыз. Мәселе бар ма айтып жүріңіз бізге? Деп тұрсаң, ағаларымыз тұрса, иә, ағасы бардың жағасы бар, інің бәрі дұрыс па, сенде айналайын, бәрі дұрыс па деп тұрса, бітті ғой ғимараттағы бәрі бір-бірін туыс болып кетеді ғой автомат түрде. Иә, солай емес па? А одан кейін охрана агентствоның кімге керегі бар ана жерде? Бүткіл ғимарат сенің охранаң ғой. Квартираң құлдамай кетсең де бәрі сені қарғап жүреді сенің неңді, квартираңды. Мысалға деп отырмын да енді. Аталарым соның бәрін жасаған еді. Ауылда бізде не болмайды, мынандай железо бетон мынандай қорған болған емес ауылымызда. Кішкене сетка болса болатын, болмаса ол да болмайтын. Және екі көршінің ортасында калитка болатын. Екі көрші бір-бірін өтіп тұру үшін. Ворота болмайтын ондай, құлтап ондай болмайтын ешқандай. Ауылда. Қазір ауылда да кішкене оларда үйреніпті ана. Қорышқа бұжа. Әдемілеп камераларды қойып жан жақтан. Жарайды, мүмкін заман талабына сай керек шығар ол. Бірақ бәрібір де айтқымыз келіп отырғаны, бізге бауырлар осы әдеп жетіспей жатқан секілді. Егер көршілер осы әдепті игерсек, бізге камера да керек емес, охрана агентствоң да керек емес, ешкім керек емес. Өткен ойла, сенің үйіңде мына жаққа 40 үй қарап отыр. Мына жақтан 40 үй, айналдыра 40 үй көршің ғой сен бәрі. Е, солай қарап отқан кезде олардан аттап кім сеніңе ұрлыққа түсуі мүмкін? Ешкім салмайды. Өткен көршілер өзінің үйін қалай қараса, дәл сенің үйіңе де қарап отырады. Бірақ жаңа железо бетон болмау керек тағы да енді. Олар терезеден қарап қойды, көршілер бүгін кетті, қарап отырыңдар, ана несіне қарап отырыңдар деп, да, бір-біріне. Міне. Міне осы нәрсеге бауырлар ықтият болайық. Көршілеріміздің абыройын сақтап жүруіміз керек екен. Және олардың айыбын әшкерелемеуіміз керек екен.